Қарағандыда 40 жастағы ер адам азаматтық некедегі әйелін тонаған үшін сотталды. Күдікті келіншекті жалдамалы пәтерге шақырып, алтыны мен қара күзен тонын ұрлап кеткен деп хабарлайды. Сотталушы өз іс-әрекетімен жәбірленушіге 1 миллион теңге мөлшерінде материалдық шығын келтірген. Сот материалының дерегінше ер адам бірнеше рет қарақшылық әрекеті үшін сотталған. Жәбірленушінің айтуынша, олар бір кездері бірге тұрып, кейін айырылысып, келіншек Ресейге кетіп қалған. Өткен жылдың 90 айында әйел Қарағандыға ата-анасына келіп, бұрынғы танысымен кездеспек болған. Ер адам әйелді жалдамалы пәтерге шақырған. Сөйтіп айыпталушы келіншекке күш қолданып, оны тонап кеткен. Болған оқиғадан кейін әйел полицияға жүгінген. Сотталушы көп замай спорт залында қолға түсіпті. Сондай-ақ полицияға ұрланған заттарды қайтарып берген. Сот барысында жәбірленуші бұрынғы сүйіктісінен материалдық және моральдық шығын өтем ретінде 1,5 миллион теңгені талап еткен. Ер адам келіншекті тонағанын мойындап, бірақ оған физикалық күш көрсеткен жоққа шығарады. Айтуынша алтын мен қара күзен тоны өзіне тиесілі. Өйткені бірге тұрған кезде келіншекке материалдық тұрғыдан көп көмек көрсеткен. Оқиғаның мән-жайы мен қылмыстың қайталануын ескеріп, Қазыбек би аудандық соты қарағандылықты 5,5 жылға бас бостандығынан айырған. Ол жазасын қауіпсіздігі жоғары колонияда өтейтін болады. Сондай-ақ сотталушы жәбірленушіге 1,100,000 теңге көлеміндегі өтемақыны өтеп бермек. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.